Барлық деңгейдегі әкімдердің халыққа есеп беру кездесулері басталды. Семей қаласының әкімі Нұрымбет Сақтағанов Көкентау, Айнабұлақ және Алғабас ауылдық округтерінің тұрғындарымен жүздесті. Жиын барысында шаһар басшысы ауыл тұрғындардың мәселелері мен елді мекендердің әлеуметтік-экономикалық дамуы жөніндегі жергілікті әкімдердің есебін тыңдады. Көтерілген мәселелер негізінде оның шешу жолдары қарастырылып, 2021 жылға арналған жұмыс жоспарлары ұсынылды. Семей қаласының әкімі Нұрымбет Сақтағанов алғашқы есеп беру кездесуін Көкентау ауылдық округінен бастады. Елді мекен тұрғындары негізінен мал шаруашылығына ден қойған. Округке қарасты 33 шаруа қожалығында 1708 бас асыл тұқымды мал өсіріледі. Сонымен қатар жылқымен қой шаруашылығы да дамып келеді. Ауылда шамамен 6000-нан астам ұсақ мал бар. Шаруашылықтарды дамыту мақсатында жергілікті тұрғындар мен Көкентау ауылдық округінің шаруа қожалықтары кәсіпкерлікті қолдау бағдарламаларына қатысады. Екі жеке кәсіпкерлікті дамытуға сомасы 12 миллион сомасына кредит алды. Еңбек мемлекеттік бағдарламасымен Айдос шаруа қожалығы 10 миллион теңге несие алып, 30 бас ірі қара аналық мал және 2 бұқа сатып алды. Ал Рафхат шаруа қожалығы 11 миллион 500 мың теңге несие алып, 287 бас асыл тұқымды қой сатып алды. Семей өңірінің әлеуметтік-экономикалық дамуына тоқталған қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов коронавирустық пандемияға қарамастан 2020 жылы өнеркәсіп өндірісінің көлемі 261 миллион теңгені құрағанын, бұл өткен жылмен салыстырғанда 23%-ға жоғары екенін атап өтті. Мемлекеттік қолдаудың арқасында шағын және орта бизнесі сақтап қалуға, сондай-ақ тұрғын үй құрылысының қарқынын арттыруға, ірі инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруға мүмкіндік туды. Білім беру саласында да жас ұрпақтың оқу тәрбие жұмысын ұйымдастыруда айтарлықтай шаралар атқарылды. Білім беру саласында да үлкен қиыншылықтар туғанын жақсы білеміз. Біздің 45 мыңның ішіндегі оқушыларымыз қашықтықтан білім алса, тек 1800 ғана баламыз күнделікті штаттық режимде кішігірім мектептерде кәдімгідей оқу жүргізілді. Бірақ мұғалімдеріміз, көп рахмет айтамыз, жаңа жағдайға тез бейімделіп, осы жаңағы телефонмен, компьютермен сабақтарын балаларға жеткізе білді. Жергілікті тұрғындар бірқатар мәселелерді көтерді. Оның ішінде қала мен автобус байланысының болмауы, ауыл клубы мен Қазпошта филиалының жұмысын ұйымдастыру қажет екенін алға тартты. Қазпошта бөлімі қазір жұмыс істемей тұр, ол бала бейінен істеп отыр. Сондықтан көп оқырмандар бар, газет дегенге жазбай десек, сондай мәселені шешілмей тұр. Екінші сауалым, енді біздің ауылымен бір ауылымызды жастар келіп, өсіп келе жатыр. Сол ауылымызда нақты мәдениет ошарды. Бар, енді өзіңіз көресіз, кішкентай бір үшік сияқты айтып отыр болмайды, клуб деп айтады өзіңіз ішінде. Ауыл тұрғындардың мәселелерін тыңдаған Нұрымбет Сақтағанов қала мен автобус байланысын орнату мүмкіндігі жақын арада қарастырылатынын атап өтті. Шаһар басшысының келесі кездесуі Айнабұлақ ауылдық округінде өтті. Жергілікті тұрғындарды ветеринарлық орталықтың болмауы, сумен жабдықтау желісі мен телефон байланысының жоқтығы алаңдатады. Шаруа қожалықтарының өкілдері малдың тек етін іске жарататынын, ал терісі мен жүнін тастауға тура келетінін айтады. Сол жүн мен тері бізде мәселе. Солар қабылданбайды, шашылып көрінген жерде жатады. Солар қабылдайтын нелер бола ма? Қабылдаса дейміз, малымыздың жүні шашылып көрінген жерде қалады. Не өркейін десең, обал сияқты. Енді әрі қарай түсінікті ғой деп ойлаймын. Одан әрі қала әкімі Шалғайдағы Алғабас ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Мұнда да жергілікті халық негізінен мал шаруашылығымен айналысады. Бүгінде мемлекеттік қолдаумен субсидиялау бағдарламаларының арқасында мал саны артып келеді. Елді мекендегі басты проблемалардың бірі ауылда ветеринарлық қызметтің жоқтығы. Бұл өз кезегінде шаруаларға қолайсыздық туғызуда. Өйткені ветеринарлық бекеттің ең жақыны Қайнар ауылында орналасқан. Бізде облыстық басқарма бар, ветеринарный служба. Солармен тағы да біз сөйлесеміз, енді бұған дейін қалай болды. Ауылдың мал санына қарай, бір ауылдың малдары көп болса, сол жерлерде олар өзінің қызметтерін ұстады. Ал мал саны аз, кішігірім ауылдарда ұстаған жоқ. Өйткені енді барлық ауылда ұстау мүмкін емес. Сондықтан онымен бір келісімге келеміз деп ойлаймын. Бұл сұрақты мен жазып алдым.
Кездесу соңында Нұрымбет Сақтағанов Семей қаласына қарасты ауылдық округтердің тұрғындарының жағдайы назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Ауылды дамытуға бағытталған барлық жобалар өз жалғасын табады және қолданыстағы мемлекеттік бағдарламалар аясында жүзеге асырылады. Басшылықтың да ауыл тұрғындарының да басты мақсаты агроөнеркәсіптік кешенді дамыту. Сайып келгенде бұл ауылдық елді мекен тұрғындарының өмір сүру сапасын едәуір жақсартуға ықпал етері сөзсіз. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.